Армысыз көрермен, эфирде ақындар антологиясы, ақын дәуір айнасы, қоғамдағы тыныс тіршіліктің айқын барометрі, елмен бірге емірене алатын ерекше жаратылыс иелері. Бүгінгі ақындар антологиясының кезекті кейіпкері, дарынды, талантты жан, шығармашылық өлкесінде өзіндік талғамы бар Ернұр Елеусізовтің шығармашылығына арналады. Қайырлы күн! Қайырлы күн, қалай? Жалпы енді өзіңізден білсек, енді ақындық ортада жүрсіз, ақындық өнер енді киелі қазақтың маңдайына біткен ерекше талғамды өнер ғой. Жалпы өзіңізден білсек, ақындық өнерге деген қызығушылығыңыз жалпы қалай басталды? Бұл саланы таңдауыңызға не түрткі болды өзіңізден білсек? Ата-анадан қанмен келетін талант деп ойлаймын. Нағашыларым немесе өз туыстарым да ақын кісілер көп болған. Солардан өзім бойыма дарыды деп ойлаймын. Мектеп кезінде де көп өте белсенді оқушы болдым. Көптеген шараларға қатыстым. Қателеспесем, мен 6-7 сыныптан бастап өлең шығаруға қызыға түстім. Солай-солай өлең шығарып жүрдім. Алғашқы туындыңыз есіңізде бар ма? Енді әрбір ақынның алғашқы туындысы ол өмірлік бастамасына себеп болып жатады, иә? Иә, сондай дүниелер сақтағым келеді, бірақ осы алғашқы туындыларым, оқушы кездегі шығарған өлеңдерім өкінішке орай менде жоқ. Білмеймін неге. Бір уақыт болды, осының бәрін тоқтататын. Білмеймін, бізде ауылда тұрғандықтан, ауылдағы мектепте оқығандықтан біз районға көбінесе жарысқа баратынбыз. Сол кезде бір жарысқа бара алмай қалдық та, солған біз өкпелі қалдық. Иә, оқушымыз ғой, кішкентай баламыз. Соған өкпелі қалдық. Содан кейін біз ол уақытқа дейін қанша дайындалдық, балалық шағымызды, қызықтардың бәрін былай шегеріп қойып, сол дүниеге жарысқа дайындалғанбыз. Сол кезде бармай қалғаннан кейін өкпелі қалғаным бар. Сіздің шығармашылық әлеуетіңіздің артуына өз септігін тигізген ұстаздар бар шығар? Иә, сіз дәл таптыңыз, сұрақты жақсы қойдыңыз. Мен 8-ші сыныпқа көшкенде, қателеспесем, бізге осы Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжді бітірген Сұлтан Мейрамбекұлы деген жас маман менің класс жетекшім болды, сынып жетекшім болды. Ол кісі колледж президенті болған, колледж белсендісі болған. Мен де сол кісіге мүмкін еліктегенім шығар. Сол кісінің жүргендей жүруді қалағаным шығар. Сол кісі секілді мен де 9-ші сыныптан кейін осы Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжге түстім. Әрине енді колледж президенті болмасам да көптеген асуларды өттім деп айта аламын. Көптеген іс-шараларға қатыстым. Сахнаның төрінде жүрген балалар болдық. Негізі осы педколледжде өнерлі балалар көп қой, солардың ортасында жүргендіктен ба мен одан сайын асуларға шыға бастадым. Енді әрбір ақын ақынның шығармашылық жолында додалар өсуіне септігін тигізіп жатады ғой. Иә, ең бірінші байқаулар ол бізде арнау болды. Осы Барадулық ауданына барып қатысатынбыз, Махамбет Өтемісұлына немесе басқа да бір тұлға иелеріне арнау болды. Сондай арнауларға қатыстық. Осы қазіргі колледж кезінде де іс-шаралар болды. Негізі өзім ақын болғанмен көбінесе жарыстарға қатысуды қатты қызықпаймын, бірақ сонда да андай іс-шаралар болса немесе өзіміздің топпен, группамен бір нәрсе істесек, сол кезде көбінесе шығаруға тырысам. Ал былай қатты іс-шараларға қатыстым деп негізі көп айта алмаймын. Тамаша, енді бүгінде сіздердің оқу ордаларыңызда қаламгер атты ұйым бар екен, иә? Бір шама бағыттарда жұмыстар жүргізіледі екен. Енді өзіңіз төрағасы болғандықтан өзіңізден білсек. Иә, бірінші курсқа біз оқуға түскен кезде осындай қаламгер деген ұйым бар екенін білдім. Қызығушылық өте қатты оянып кетті. Сол ұйымға кірдік. Ол кезде бізде төраға Бұлан деген қыз болған, 4-ші курстың қызы. Сол кісілердің ізін қуалап-қуалап, не осы қазір
үшінші ұртқа жеткен кезде мен сол үйімнің төрағасы болып сайландым. Біз жыл сайын бірінші ұртқа келген студенттердің арасынан осындай өнері бар, өлең шығара алатын, сахнадан, көпшіліктен қорықпайтын, осындай балаларды өзімізге жинаймыз, үйімізге шақырамыз. Және де оларға кейбір кездері өзіміздің кеңесімізді береміз, қалай істеу керек, қалай шығару керек, солармен ақылдасамыз, мүшайра жасаймыз. Бұл мүшайра деген қарапайым жиналыс болғанымен, ол жерде біз әрқайсымыз өздеріміздің өлеңдерімізді айтамыз. Кейбір сол үйімдағы кісілер болады, көп уақыт өлең шығармай кеткен үйімдағы кісілер болады, шабыт таба алмай жүрген. Міне сол жиналысқа бізде, сол мүшайраға келген кезде, ертеңінде сол мүшайраның үйіндегі әрбір адам өзінің жаңа туындысы шығады, жаңа өлеңдері шығады. Әрбір ақын тыныштықты қалайды. Жалпы өзіңізден сұрасақ, жаныңыз нені қалайды? Ол шабыт адамға бір уақытпен, өтпелі кезеңмен берілмейді. Ол адамдың шабыт сезіммен, көңілмен берілетін дүние деп ойлаймын. Адам бір дүниеге көңілі ауса, бір дүниеге сезімі оянса, не сол кезде шабыт пайда болады. Сол кезде керемет туындылар шығады. Бірақ та негізі ақын болғаннан кейін шабытқа қарамау керек деп ойлаймын. Кейбір туындыларды адамдар өзін қинап отырып, сағаттап отырып, ойланып отырып, шабыты болмаса да бір нәрсе жазуға тырысады. Кейбір кезде солардан жақсы туынды шығуы мүмкін. Сіздің шығармашылығыңыздан тамаша бір жауһар жырды көпке тарту етсек. Анасының қамқорлығын көрмеген, әкеге кеп еркелеуді білмеген, тұйықталып күлуді де ұмытқан бала жүрек үміт әлі өлмеген, әне келер, міне келер әкем деп, анам бүгін жолда екен, кеп қалады ертең деп, бала жүрек алданады сол сөзге, үміттеніп көздері жүр жәутен деп, сәби байқыс не күлмейді, бақытты боп езу тартып жүрмейді, әкесінің анасының тас жүрегі баласының уайымын да сезбейді. Жыртқыш хайуан қорғап жүрер баласын, көрсетпейді басқа жанға қарасын, осылай екен хайуанның аналығы, эх адамзат, қайда енді барасын. Ашшы дауыс нәрестенің жылауы, көру қиын жылап жатып ұйықтап оның қалуы, ашшы дауыс ашшы шындық, бірақ та көкек ана көбею де бұл уақытта, еркектерде әкеп көңіл жарастырып, артынша тастап кетер сол уақытта. Сәби байқұс бейгүнә бұл өмірде, сақталып жатыр жара көңілінде, ата-анасының кім екенін, қайда екенін білмейтін тірісінде, өлісінде. Туысы жоқ ағайыны бауыры, сенері жоқ бұл өмірде ең ауыры, панасы жоқ енді жетім баланың бір сенері, Алла оның қаруы. Маша, енді жалпы енді шығармашылық бағытта ізденістер әрқашан өз нәтижесін беріп жатады ғой. Әрқашан шығармашылық әлемде ізденіс қажет етеді. Жалпы өзіңізден білсек, қаншалықты ізденесіз? Жалпы айтады ғой, ізденген жетер мұратқа дейді. Әрине, кейбір кезде болады. Мысалы, жаңағы сезім көңіл оянса, адам көп нәрсе іздемейді, ішіндегі дүниені жазады. Ал егер арнау немесе бір патриоттық өлең жазу керек болса, олар ізденіске түсу керек. Себебі өлеңі мағыналы болу керек, мазмұны жақсы болу керек. Жай ғана құр сөздерде емес, ол шынайы ақпарат жеткізе білу керек сол өлеңде. Сол себепті ізденіс, ол ізденісті талап етеді. Өлең шығарған кезде ізденісті талап етеді. Мысалға құр дүниені, ішіндегі дүниені жаза берсем, мысалға патриоттық өлеңде мен жерім Қазақстан деп солай ғана жаза берсем, ол қызықсыз болады негізі. Ұйқасы мүмкін тамаша болып тұрса да, ол қатты маңызы зор өлең болмайды. Сол себепті тарихты білу керек негізі, тарихты жақсы білу керек. Егер тарихи дүние жазғым келсе, міндетті түрде тарихты жақсы білу керек. Олай болса, сіздің шығармашылығыңыздан тамаша бір туындыны тарту етсек. Жақсы, және біз тарихи ізденіс керек дедік қой. Сол секілді осы Қазақстан туралы бір өлеңім бар. Бұл енді шынайы өлең. Ізденіске ұзақ уақыт түстім осы өлеңді шығару үшін. Бұл өлеңде енді бізде хандар туралы айтылған, Ұлы Отан соғысы, ашаршылық кезеңі туралы айтылған өте ауқымды, тақырыбы көп өлең. Маңызға ие. Керей мен Жәнібектің тұсынан мұнда 465-те құрылған хандығы бар Қазақ деген таңбасы әке бұрылған,
жайық пен еділдіге жайлаған, Сырдария мен Әмударияны айналған, қазақ болып жеке шығып топ бастап, хан болып керей атам сайланған. Бұрындық пен Мамашхан жалғап жолын, Тахир хан мен Хақназар жинап қолын, Шығай хан мен Тәуекел хан шашып жауын, солай жүрді жаулап мына онды солын. Қайып хан мен Болат хан да жүрген бөріп, бұл хандарда жүріп еді мақтау көріп, Әбілмәмбет хан да сыйлы еді сарбазы мен қосшысы жүрген өріп. Тәуке хан да бар еді жеті жарығы, хандардың бірі еді олдарығы. Заңнама еді ғой бұл бір байырғы, Тәуке ханның жел бір еді сол байырағы. Есім ханның бар еді ескі жолы, Қасым ханның бар еді қасқа жолы. Ел жұрты бағынып бір сол талапқа, сол хандық мемлекет міне болды. Әруақ деп рухалы Абылай хан, көтеріліп еді ғой сабалақтан. Соңғы ханы қазақтың кенесары, есімде әлі мен сол бір бастан. Одан кейінде бар еді қиын қыстау, басталып осы кезде бір қыспақтау. Ресейден қорлық көрген ата бабам іске алып басталды партиялау. Партияның ата алаш заты қазақ, ұрандап бұны айтқан тағы қазақ. Солай жүріп атанды халық жауы, көбек етіп қалып еді мүлде азақ. Бар ойы қазақты қазақ қылу, хаттанытып үйретіп білім қуу. Оқушыны тәрбиелеп кітап ұстап бар ойы еркіндікте азат болу. Одан кейін сұм соғыс басталды ғой, 45-тің танатқанша жалғасты ғой. Жарқ етіп оқтар жауды жауындай боп қан болса көлдей болып жиналды ғой. Қанша үйге қаралы хаттар барып, әйелдер балалар жүр тозы барып, тамақ жоқ азық түлік ол кезде жоқ әйел байқыс отына тышқан қарып. Қанша қазақ майданда өліп кетті, қанша қазақ сол үшін азап шекті. Сұм соғыс сұм жаналық екен ғой бұл, қанша адам қайтара алмай сол бір кетті. Осы заманда қазақ болмай кетсек егер, әр тілді насихаттап жүрсек егер, ұлдарымыз сырға тағып әйелі құсап қыздарымыз шетелге тисе егер, қайтып қазақ боламыз мына іспен, қайта мазақ боламыз бұл жүріспен. Мен қазаққа сенемін алталашым қорғаған, бабам сені ержүрекпен. Тамаша, иә. Қазақстан деп аталатын ғажап мекенде тұрып жатқан әрбір перзенттің азаматтық парызы еліне қызмет ету, иә. Тамаша. Енді жалпы алдағы жоспарларыңызды білсек, жаңа туындылар жарық көретін шығар, иә. Сонымен қоса жинақ шығару ойда бар шығар. Иә, осы 4-ші курс ол біздің соңғы курс. Осы педагогикалық колледжде өзім бір еңбегімді жасап кетсем деп ойлаймын. Сол ойда сол жинақ шығару ғой негізі. Туындыларды көбейтіп тақырыптарды ауқымды, мағыналы бір тақырыптағы өлеңдерді жинап, бір туынды шығарым келеді. Тамаша, олай болса, сіздің балалық шағыңызға сапар шегейке, осы тақырып көлемінде сіздің туындыңыз бар екен. Көпке таныстырсақ, жалпы Ернұрдың балалық шағына сапар шегейке. Иә, бұл балалық шақ деп аталу себебі осы қалаға оқуға келіп, оқуға түскеннен кейін атанам ауылда, мен өзім қалада, сол себепті осы балалық шақты сағынып шығарған өлеңнің бірі. Тамаша. Уайымы аз, көңілі жаз сол бір шақ, көңілінді әкеп сенің бөлмеген қақ. Енді ғана түсіндім мен осыны, ең бақытты кезін сенің балалық шақ. Таңнан бері далада ойын ойнап, біреу папа біреу мама рөлді сомдап, солай өтіп кетті ме тез арада бақытты балалығым қолым бұлғап. Алансыз күні кешке жүретінбіз, еш уайымсыз шынайы күлетінбіз. Қуанту ол кезде оңай еді, тамақпен тек ойынды білетінбіз. Қазір өстік, балалықты сағындық, ата-анадан жырақ жүріп зарықтық. Сезімі жетіспейді махаббаты, үлкен болып жүруден де тарықтық. Балалықты сағынам, ой алып естеліктен, көзіме жас аламын қуанышты кештерден. Үлкейу, қартайу ол келеді кешікпеген, сол себепті асығып керекпеген. Тағы да бір мүмкіндік берсе егер, балалық шаққа оралып қайта келер. Бақытты болар едім тым болмаса, бір күн болсын, бала болып келсем егер. Тамаша туынды, иә. Балалыққа сапар шегу, оны еске түсіру, ең бақытты кезеңдерді бағалау ең басты құндылық, иә. Тамаша, Ернұр, енді шығармашылық өлкесінде өзіңізге тек сәттілік тілейміз. Жаңа туындыларыңыз жарық көре берсін, оқырманның ыстық ықыласына бөленсін дегіміз келеді. Енді ақын жырларымен құнды бағалы ғой. Енді осы туындыларыңызбен көптің жүрегінен орын ала беріңіз. Әрқашан осы ақындық жолда, ақындық өнерде абыройыңыз, атақ даңқыңыз асқақтай берсін.
алға қойған мақсаттарын орындала берсін. Көп рахмет. Я қымбатты көрермен, осымен ақындар антологиясы өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын.